қайырлы кеш. Қызылорда облысында еріген қар суының астында қалған бүтіндей бір ауыл тұрғындарына қайық қажет. Өзенге айналған ағын суда резеңке етіктің де көмегі болмай қалған соң көпшіліктің сұрауы осы. Жаңақорған ауданына қарасты Жайылма ауылының тұрғындары қолдарына күрек алып, қапқа құм салып, бөгет жасап әлек. Ал төрт күннен бері келмеген құтқарушылар төтенше жағдайға төтеп беруге талпынып жүр. Қызылорда облысының халқы қызыл судың астында қалды. Аязды күн райы қайтып, жылауа келген сайын, ер баққан қар суы бүтіндей бір Жайылма ауылын басып қалған. 300 үй мен қора қопсық таудан келген тасқын суға малынып, бүкіл ауыл тайлы тұяғы мен қолдарына күрек алып, баспанаға кіріп кетпесін деп бөгет қойып жүр. Шамалары жеткенше қапқа салынған құмды тастап, тасқын судың алдын алған болып жатыр. Бәріне бір қайық керек. Сосын жан жақтан охотник шақырмадыңыз біз, мынадай үйрек атамыз бүгін деп. Үйректер қонып отқан шығар, қазір 4 күн болды су кеп отқанына. Бір түрі жаңа ешқандай көмек келіп жатқан жоқ жерден. Содан амал жоқ халықтың бәріне қарап бір-бір күрек қолдарында. Үкімет жоқ жоғына. Бізді кемейді бірақ үкімет деген. Әкім кемейді ешкім. Өз күндерін өздерін көрінеді болды. Бірақ білет жағдайды. Білет. Бәрі телефон көшіріп тастаған. Телефон жоқ оларда. Жылда көктем шығар уақытта қыс бойы жауған қалың қар еріп, ауылға қарай ағатынан бәрі білет дейді азаматтар. Оның үстіне елді мекенде арық болмағандықтан апаттың қауіптілігі артады айтуларынша. Бірақ суды тоқтату шаралары құтқарушылар тарапынан жасалмайтындықтан жайылмықтар төтенше жағдайдан өз беттерінше шығуға дағдыланып қалған. Сол дәстүрге үйренсе керек, әкімдіктің бірде бір өкілі 4 күн бойы бас сұғып келмепті айтуларынша. Судың кесірінен шыға алмаған соң далаға шығып дәресін тұруға мүмкіндік болмай отыр ғой. Жерден бәрі көл дария, әйтеуір таңның ішінде әйтеуір аман есен жанымызды алла сақтасын деп отырмыз. Мен көшіп келгеніме 40 жыл болды. 40 жылдан бері істеп жатқан күнде жыл қыста осындай көктемде. Облыстан көмек тек халық шақыртқан соң келген. Билік өкілдері 17 көлік келіп су сорып жатыр дегенмен, көзге түскен үшеуі ғана қызыл судың астында қалған ауылға көмек көрсеткенге ұқсайды. Су алатын құдықтар лай суға толып қалған халық ауыз судан да қағылыпты. Су құбыры жоқ, колонкадан су ақпайды. Біз ішіп отырған құдығымыздың өзі суға толып, лай суға. Үйлерінен шыға алмай қалған үлкендер жағы жұмыстан қалса, кішкентайлар бірнеше күннен бері сабаққа бармаған. Әкімдер жұмыс істемейді. Мынаны төрт мыңға сатпадық. Қатырдым деп жібермейді. Әкім жоқ емес бар. Нақтырақ әкімнің орынбасары осында. Басшы ақиқатты айтқан азаматтарға дауыс көтеріп ұрсып қояды. Аяқтарына резеңке етік киіп, лай сумен алысқан ауылдықтардың қасында қара туфли киген шенеулікті табу да қиын емес. Ана 17 КАМАЗ жұмыс істеп жатыр, грейдер жұмыс істеп жатыр, погрузчиктердің бәрі жұмыс істеп жатыр. Таудан келген судың бәрін қарап, үкіметтен бір-бір қайық сұрап отырған көпшіліктің бар өтініші апаттың алдын алуға тиісті органдар дағдыланса дейді. Өйткені жылда қызыл судың астында қалатын Жайылма ауыл тұрғындарының бүгінде үйлері мен қоралары құлаудың азағы алдында қалған. Лимара Салейхон, Ғарсай Масаев, Информ, Бюро, Қызылорда облысы.